Мемлекеттік тіл туралы дербес заң қабылдап, балабақшаларда түгел қазақ тіліне көшіретін кез жетті. Бүгін Алматыда мемлекеттік тіл қазақ тілі атты ғылыми тәжірибелік конференцияда белгілі тіл жанашырлары билікке осындай үндеу жасады. Зиялы қауым қазақ тілі мемлекеттік тіл ретінде тұғырына қашан қонады деген мәселе төңірегінде өз ой пікірлері мен ұсыныстарын ортаға салды. Мәселен, белгілі жазушы Смағұл Елубай қоғамдағы тілге қатысты жікті алдағы 15 жылда 3 нәрсе арқылы шешуге болады дейді. Бірі, ескірген тіл заңын қайта қарап, мемлекеттік тіл туралы жеке заң қабылдау. Екінші, балабақшаларда қазақ, орыс деп бөлмей, бәрін қазақ тіліне ауыстыру. Үшінші ұсынысымыз, мемлекеттік қызметкерлер, әсіресе басшы қызметкерлер, президенттен бастап, өз баяндамаларының 70%-ын мемлекеттік тілде жасау керек. Неге? Делінде. Қазақ 70% болды емес пе? Болды. Я ендеше ренжітпеу керек. Демократиялық бұл принцип қой. Көпшілік қай тілде сөйлесе, біздің басшыларымыз да сол тілде сөйлеу керек. Жиында тіл туралы заңның қабылданғанына 33 жыл өтсе де, қазақ тілін өз деңгейіне шығара алмадық деп кейді қайраткерлер. Сондықтан өзгеріс енді конституциялық тұрғыдан қабылдану керек деген ойда. Бұл ретте Марат Токашбаев бүгін тілге қатысты туған олқылықтар кезінде конституциялық кеңес жіберген қателіктерден туып отыр. Салдарынан қазақ тілі өзінің деңгейінен төмендеп, орыс тілі мемлекеттік тілдің кеңістігін заңсыз басып алуына әкеліп отыр дейді. Жалпы конференция Қазақстан халықтарының тілдері күні мен Ахмет Байтурсыновның туған күніне орай ұйымдастырылған. Айтылған барлық тілек ұсынысты халықаралық қазақ тілі қоғамдық бірлестігі парламентке жолдамақ. Өкінішке орай, осы 7-ші баптың 2-ші тармағында көрсетілген мемлекеттік ұйымдар деген сөзді кезінде конституциялық кеңес оны мемлекеттік орган деген ұғымдармен теңестіріп жібергеннің салдарынан мемлекеттік тілменен қатар орыс тілі мемлекеттік органдарға еніп кетіп отыр. Мемлекеттік ұйымдар деп отырғанымыз бұл мемлекеттік органдардан төмен тұрған, одан кейінгі 2-3-4 деңгейдегі мекемелердің тілі.